Облыстық төтенше жағдайлар департаментінің мамандары рейдтік шараларын қорытындылады. Жыл басынан бері облыс аумағында ірі кәсіпкерлік нысандарына 600-ге жуық тексеріс жүргізілген. Оның 400-ге жуығында тиісті өрт қауіпсіздігі ережелерінің сақталмағандығы анықталды. Мамандар айыпты тұлғаларға қатысты әзірге ескертумен шектелген. Аталған жағдайлар алдағы уақытта қайталанатын болса, 5-тен 10 айлық есептік көрсеткіш көлемі аралығында айыппұл салынады. Ең бірінші бұл арене өрт автоматикалық дабылы жұмыс істеу, одан кейін екіншісі бұл арене қосалқы есіктер, қосалқы жаңағы эвакуационный есіктер айтамыз ғой, соларды еркін ашылу және осы жаңағы айтылған обслуживающий персонал, бұлардың негізгі бұл өздерін өрт қауіпсіздік жағдайда қандай немен істеу керек, бұларды білу керек.